Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Шахармызда Елорданың 20 жылдық мерейтойына орай форум өтті. Ауқымды шараға елбасымен бірге еңбек етіп, бас шахардың құрылысына қатысқан майталмандар келді. Жезқазған қаласында 5,5 миллиард теңгенің жылыту турбинасы іске қосылды. Енді жергілікті халық қосымша жылумен қамтамасыз етілетін болады. Қарағандыда Астана аула клубы ашылды. Шахармызда Елорданың 20 жылдық мерейтойына орай Астана елімнің жүрегі, елдіктің тірегі атты форум өтті. Ауқымды шарада елбасымен бірге еңбек етіп, бас шахардың құрылысына қатысқан майталмандар мен Елорданың құрдастарына барынша құрмет көрсетілді. Ал өнерпаздар мен шығармашылық ұжым әнмен биден шашу шашты. Асығана уақыт аралығында Алталаштың тәжіне Евразия жүрегіне айналған Астана қаласына биыл 20 жыл толып отыр. Тарих үшін қасқағым сәт болғанымен осынау азғана жылдың ішінде елордамыз дәулеті тасып, сәуле тасқан жер шахандағы сұлу шахарларын біріне айналды. Бүгінде әлем мойындаған ірі саяси орталық. Елордан туған күніне орай облысымызда Астана елімнің жүрегі, елдіктің тірегі атты форум өтті. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов жиналған қауымды мерекемен құттықтады. Тарихи өлшеммен қарағанда әрине қысқа ғана уақыт, қасқағым сәт, бірақ осынау мерзім ішінде Астана азат елдің айбынын айналды, әлем қаласы бейбітшілік қаласы болды, атанды. Халқымыздың мерейі мен мертебесін биіктетті. Әлем жұртшылығы Қазақстан десе Астана, Астана десе Назарбаев дейтін болды. Әрине бұл ең алдымен елбасының ерен еңбегі мен дара қолтаңбасының көрінісі. Қазіргі таңда Астана нағыз қайнаған тіршіліктің алаңы, үздіксіз дамып келеді. Сәні мен салтанат келіскен не бір әдемі ғимараттар қазір салынып жатыр бой көтеріп. Облыс әкімінен кейін Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Леонид Прокопенко да өзінің құттықтау тілегін білдірді. Елордалық қонақ Астананың қазіргі бейнесі барлық қазақстандықтардың, оның ішінде Қарағанды тұрғындарының ортақ еңбегі екенін ерекше атап өтті. Астана сегодня строилась руками карагандинцев. Бүгінде Астананың қалыптасуына Қарағандының үлесі орасан зор. Мен білетін көптеген объектілерді қарағандылық инженерлер, құрылысшылар, жұмыскерлер салған. Осы үшін сіздерге басым деймін. Үлкен рахмет, мерекелеріңіз құтты болсын. Форумда Астананың әр жылдардағы даму кезеңі жайлы жастарға деректі фильм көрсетілді. Сондай-ақ елбасымен бірге еңбек етіп, бас шаһардың құрылысына қатысқан ардагерлер естеліктерімен де бөлісті. Қонақтардың арасында елбасының замандасы Қуаныш Омашев та бар. Құрметті металлург Қарағанды политехникалық институтында мемлекет басшысымен оқып, кейін металлургиялық зауытта бірге жұмыс істеген. Бұл тарихи шешімге басында күмәнмен қарағандар да болды, бірақ президенттің көрегендігін арқасында ғасырдың ғаламат жобасы табысты жүзеге асты, дейді замандасы Қуаныш Омашев. Мен ойлайым, мынау пайызбен сансақ, процентті бір 60% адам қолдамады ма деймін, түсінбедік біз. Сондықтан да бұл үлкен бір оқиға дүние жүзінде, тарихта мынау ел басқарып отырған азамат, мысалы неше түрлі уақыт өтті ғой, сонда өзі басқарып, елді басқарған уақытта сол уақытта қала салып, Астана салып, соны көркейтіп орнына келтірген ешқандай тарихта мен сондай тұлғаны естімедім, көрмедім, оқымадым. Астанаға барғанда енді адамның бір деңгей көтеріп қалады, кеудесі көтеріп қалады, көркем қала. Бұл күні шығармашылығы жүмен өнерпаздар Астана туралы әндерді шырқап, аймағымыздың әр қиырынан жиналған 50 домбырашы Құрманғазының сарарқа кейін орындап кештің көркін қыздырды. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда Астанаға 20 жыл мерекелік медалімен бірнеше адам марапатталды.
Облыс әкімі Ерлан Қошанов еліміздің өңірдің дамуына еңбек сіңірген ардагерлеріне, шенеуніктер мен спортшыларға мерекелік төсбелгіні табыстады. Сонымен қатар Қазақстан барысы 2018 республикалық турнирінің жеңімпазды жерлесіміз Ержан Шынкеевте пәтердің кілтін еленді. Облыс әкімдігінде еңбек ардагерлері, шенеуніктер, спортшылар жиналды. Мұнда 30-дан астам адам бар. Елбасының тапсырмасымен аймақ басшысы өңірдің еліміздің дамуына еңбек сіңірген азаматтарға Астанаға 20 жыл мерекелік медалін салтанатты түрде тапсырды. Жалпы облыста мерейтой медалімен 150 адам марапатталған. Астананың осындай аз уақытта пайда болған. Ол біріншіден елбасының рухының мықтылығымен, екіншіден бүкіл қазақстандықтардың еңбегінің арқасында деп біз солай еңбегінің арқасында пайда болып отыр. Сондықтан да біріншіден бүгін мен сіздерді осы 20 жылдық Астананың мерекесімен құттықтауға сіздерді шақырып отырмыз. Астананың әлі болашағы алда үлкен деп, тағы да алдағы үлкен мерейтойына Астанамыз осындай үлкен биік асқақ жағдайда жете берсін деп тілек айтайық. Мерекелік шара аясында республикалық Қазақстан барысы 2018 турнирінің жеңімпазы жерлесіміз Ержан Шынкеевке облыс әкімі мерейтойлық медальмен қоса пәтердің кілтін сыйлады. Балуанның айтуынша 5 жыл Қазақстан барысына қатысып, биылғы жарыста қарсыластардың бәрін тізе бүктірді. Енді дзюдодан Азия және әлемдік додаларға дайындалмақ. Енді бұл жеңісімді енді өзім осы Астанамыздың 20 жылдығына арнаймын. Енді осы Қарағанды облысына арнаймын, Сарыарқа жеріне. Енді бұл өзімде осы халқымызда көптен күткен жеңіс болды. Енді біз қайда жүрсек те сол айтып жүретін, енді осы Қарағанды, осы Сарыарқа еліне сол алтын белбеуді алып келу керек деп. Енді сол бүгін мен осындай күнге жеткізді Алла Тағалам. Астана күніне орай қарағандылықтар Елордада Ұлытау аллеясы мен Қазақ еліне мың алғыс монументін орнатты. Ұлытау аллеясынан Қарағанды өңір жайында сыр шертетін тарихи орындарды да көруге болады. Аллея аспан астындағы музейдей әсер қалдырады. Мереке күндері қарағандылықтардың сүйінішті істері мен жеңістері көбейе түсті дейді облыс әкімі. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында соңғы күндері балалардың көп қабатты үйлердің терезесінен құлау фактілері жиілеп кетті. Бұл жағдайларға облысымыздың ішкі істер департаментінің қызметкерлері де алаңдаулы. Екінші шілде күні көп қабатты үйдің 8-ші қабатынан құлаған 2 жасар бүлдіршін оқиға орнында жан тапсырды. Бұл жағдай Қарағандыдағы 19-ші шағын ауданда болды. Ал бұдан бір күн бұрын дәл осындай оқиға академиялық көшесінде болды. Ол жерде 4 жастағы бала 5-ші қабаттан құлап мерт болды. Осыған байланысты тәртіп сақшылары ата-аналарға балаларды қараусыз қалдырмауға кеңес береді. Әсіресе терезені ашық тастамауды ескертеді. Қарапайым ережелерді сақтай отырып, балаларыңыздың денсаулығы мен өмірін сақтап қалыңыздар. Ешқашан баланы бір сәтке де қараусыз қалдырмаңыз. Бала терезені аша алмас үшін терезеге бекіткіш орнатыңыз. Күнделікті осы ережелерді ұстанып отырып, балаңыздың өміріне қауіп төндірмеңіз. Аймағымызда тағы бір бала қайтыс болды, бірақ 13 жастағы жеткіншек бұл жолы суға батып кеткен. Төтенше жағдайлар департаменті мектеп оқушысының мәйітін Балқаш көлінде шомылуға жағдай жасалмаған жерде табылған мәлімдеді. Қазір баланың тұлғасы анықталып жатыр, ал құтқарушылар аталған жерде қайғылы оқиғалардың көп болатынын айтады. Сондықтан суға шомылуға арналған белгілерге назар аударуға шақырады. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Жезқазған қаласының халқы жаппай жылумен қамтылды. Өйткені мұндағы жылу электр стансасында қуаттылығы 50 мегаватт болатын жаңа жылыту турбинасы іске қосылды.
Бұл құрылғыны іске қосу үшін мамандар 3 жыл уақытпен 5 миллиард 538 миллион тенге жұмсаған. Жезғазғандық шенеуніктер мұндай сыйлықты Астананың 20 жылдығына жасап отырғандарын айтады. Осыған дейін жай ғана жөндеу жұмыстары жүргізілген Жезғазған жылу электростанциясында бүгінде агрегатты турбина іске қосылды. Мамандар бұл жобаны іске асыру үшін 3 жыл уақыт жұмсаған екен. Қуаттылығы 50 мегаватт болатын жылыту турбинасының іске қосылуын сарыла күткен жезғазғандық атқамінерлердің қуанышында шек жоқ. Өйткені су жаңа турбоагрегаттың арқасында жергілікті халық қақаған қыста дірдектеп отырмайды дейді. Қажетті жылумен қамтамасыз ететін алып құрылғының бұдан да өзге де тиімділігі зор дейді шенеуніктер. Сегодня мы все стали свидетелем очень важного события. Астананың 20 жылдығына орай іске қосылған турбина жұмыс сапасын арттырып, қосымша 50 мегаватт қуатымен қамтамасыз етеді. Осы шараның арқасында Жезғазған жылу электр стансасының бас корпусы кеңейе түсті. 8-ші бу шығырының құрылысына 5 миллиард 538 миллион теңге жұмсалыпты. 3 жылдың ішінде салынған турбоагрегат станцияның қуаттылығын арта түспек. Нөмір 8-ші турбинасы бекітілген жылыту қуатын 252 мегаваттқа дейін ұлғайта алады. Бастысы жаңа турбоагрегат жылыту электр станциясындағы құрылғылардың тозбауына ықпал етеді дейді мамандар. Осы бұл 50 мегаваттық бұл шығырын іске қосу үшін нулевой цикл дейді ғой. Содан бастап 3 жыл өтті, 5,5 миллиардтай қаражат жұмсалды. Қазір біз осы оқығаның осы куәгері болып отырмыз. Бұл 50 мегаватт регион үшін жаңа даму құбылысы, регионның даму құбылысына көмек деп ойлаймын. Жұмыс сапасын арттыратын алып турбина Жезғазғандағы кәсіпкерлерге де мүмкіндік береді деп күтілуде. Аталған елді мекеннің басшысы осы арқылы шағын және орта бизнестің даму деңгейі артатынына сенімді. Открываются большие возможности. 50 мегаватт дополнительно. Қосымша 50 мегаватт жезғандықтарға жаңа мүмкіндіктер сыйлайды. Шағын және орта бизнеске құрылыстың дамуына серпін береді. Қазір біз мектептің құрылысына сметалық жобалық құжаттама дайындап жатырмыз. Жылу электростанциясын кеңейту нөмір 8-ші жаңа турбина инвестициялық бағдарламасын жүзеге асырудың арқасында орнатылды. Қолға алынған жобаның арқасында жезғазғандықтар тозығы жеткен әлі біраз қондырғыларды жөндеп, қалыпқа келтіруге серт берді. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Көп жылдан бері алғаш рет Қарағандыда белгісіз тұлғалардың 086 үлгісіндегі куәлікті сату фактісі тіркелді. Бұл мәселе мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің ведомствоаралық жұмыс тобының кезекті отырысында мәлім болды. Бұрын Қарағандыда медициналық анықтамаларды сату фактісі тіркелмеген көрінеді. Тек бірер күн бұрын мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің қызметкерлері OLX сайтында жарнамаланған хабарлануды көреді. Онда автор 086 үлгісіндегі анықтаманы ақылы түрде дайындап береді деп жазылған. Бұл жай департамент пен қоғам өкілдерін бейжай қалдырмады. Мониторинг жасаған кезде газетте шықты жарнама. Осындай нені көмек көрсетем деген сияқты. Ақылай көрсетеді. Адам өзі барып медкомиссияны өтпей, қалай бұл қылмыз. Қолма қол осыған назар аудардық. Сондықтан бұндай шаруаны біз әрі қарай жібермеске бүкіл тосқауыл қоямыз. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев 3-ші тұлғадан сатып алынған анықтамамен танысып, құжаттың жалған екенін атап өтті. Шенеунік өз тұжырымын бірнеше дәлелмен толықтырды. Бұл анықтамада қойылған мөрлер жалған. Олардың пішіні үш бұрышты болып келеді. Ал негізінде нағыз анықтамада дөңгелек мөр болуы тиіс. Сондай-ақ анықтамада денсаулық сақтау департаментінен берілген деп көрсетілген. Ал біз көп жылдан бері департамент емес, денсаулық сақтау басқармасы екеніміз бәріне мәлім. Аталған жалған анықтамаларды медициналық мекемелерге ешқандай қатысы жоқ адамдар сату ықтимал. Бұл жайында ведомствоаралық жұмыс тобының мүшелері де атап өтті. Ержан Нұрлыбаев тергеу жұмыстарын жүргізуге уәде берді. Ал медициналық анықтаманы дайындау мен сатуда қоғамдық денсаулық сақтау қызметкерлерінің қатысы бар жоғы анықталу үстінде.
Оның бәрін біз тексерістің қорытындысы бойынша айтылымыз. Қазір дәргерлердің қатысы бар ма, жоқ па, оған біз нақты көзіміз жетіп тұрған жоқ. Яғни әлі тексеріс материалдардың бәрін біз құқық қорғау органдарына бердік, жаңағы анықтама бойынша сараптама жүргізді. Соның сараптаманың қорытындысы бойынша, егер де жаңағы мөрлердің шындығы расталса, онда айтылуға болады, жаңағы дәрігерлік мекеменің қызметкерлері қатысы бар екендігі. Ресми өкілдерін айтуынша, тергеудің нәтижелері жарияланатын болады. Медицина қызметкерлерінің қатысуы расталған жағдайда, олар жұмыстан босатылуы әбден мүмкін. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Астана аула клубы ашылды. Онда балалар арасында эссе жазу мен сурет салу байқауы ұйымдастырылды. Бұл клубта аула балаларына арналған түрлі үйірмелер қызмет атқарады. Болашақта балалар мен қоса қариялардың да уақытын тиімді өткізуіне тиісті жағдай жасалмақ. Астана аула клубының ашылу барысында балдырғандар арасында Астана әсем қалатты сурет салу байқауы өткізілді. Ал жасөспірімдер тақырыптық эссе жазудан сайысты. Сонымен қатар бүлдіршіндер флешмобқа қатысып, ойындар мен концерттік бағдарлама ұйымдастырылды. Осы көшеден мұндай ауланың ашылғанына балалар өте қуанышты күйде. Бүгін көптеген қызықтар көрдім. Бұл клуб өте қызықты екен. Мен бұнда күнде келіп тұрамын. Бұл жерде бағанағы қыздар, әсіресе үлкен апке күшті өлең айтты. Қыздар жақсы биледі, маған ұнады бұл жерде. Балалар мен жасөспірімдер клубы көркемдік эстетикалық бағыт бойынша жұмыс істейді. Аула клубында сән театры, шешендік өнер, бейнелеу студиясы сияқты бес түрлі үйірмеде екі маман қызмет атқарады. Оған қоса болашақта аулада қариялардың бос уақытын тиімді өткізу, жас ұрпаққа тәрбие беру мақсатында қарттарды да осы клубқа тарту жоспарлануда. Клубтың ашылуының негізгі мақсаты балалардың бос уақытын өткізуін ұйымдастыру. Тек қана балалар емес, аула тұрғындарында күтеміз. Кейін осы клубта осы зейнеткерлер үшін де бір шаралар өткізілмек. Оқысылерді де қуана-қуана қарсаламыз. Жалпы балаларға үшін ғана емес, жалпы аула тұрғындары үшін осы клуб бүгін ашылуда. Аула клубының салтанатты ашылуы көпшіліктің көңілінен шықты. Шараны Қарағанды қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі мен Шахтер стадионы ұйымдастырды. Жаңабек Нар, Аман Қожан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертең Қарағандыда жасөспірімдер арасында Киокушинкай каратэдан 3-ші әлем чемпионаты жалауын көтереді. Байрақты бәсекеде 23 елден келген 200-ден астам спортшы күш сынасады. Бүгін осыған орай арнайы баспасөз конференциясы ұйымдастырылды. Алдағы чемпионат туралы бүкіл қазақстандық Киокушинкай каратэ ұйымының президенті Тәжімұрат Найзабеков айтып берді. Жылдың байрақты бәсекесіне 23 елден 200-ден астам спортшы қатысады деп жоспарлануда. Онда 12 мен 17 жас аралығындағы жас өспірімдер 15 салмақта сынға түседі. Қазіргі таңда арқа жеріне 17 мемлекеттен спортшылар келіп үлгерген. Бүгін әлем чемпионатына байланысты арнайы баспасөз мәслихаты ұйымдастырылды. Бұл чемпионатымызға қазір 23 елден келеді деп үміттеніп отыр. Соның ішінде 17 ел өзі келіп болды. Бүгін мандатный комиссиямызға осылар балдарымызды қатыстырып, завершение деген бар. Сол мандатный комиссияда сол весовкасын өткізіп, салмақтарын өлшеп, ертеңгі соревнованияға дайындалып жатыр қазір. 11 облыстан қазір біздер 65 адам жинап алдық. 65 адамымыз балдарымыз қатысады. Олардың балдарымыз қазір осы дайындықтардың бәрін өтіп, учебный тренировочный сборларын өтіп, солардың осы Қарағанды қаласында қазір 10 күн бойы жаттықтыру жүргізіліп жатыр. Жасөспірімдер арасындағы каратэдан әлем чемпионаты 2 жылда бір рет ұйымдастырылады. Қазақстанда алғаш рет Ақтауда, кейін Астанада, енді міне арқа жерінде өтейін деп жатыр. Ресейлік каратэшілердің пікірінше Қазақстанда мықты команда жасақталған. Дегенмен тыңғылықты дайындықпен келгендіктен ресейліктер де алдыңғы орындардан көрінуге үмітті.
Екінші әлем чемпионаты болған кезде бірінші орынды Жапония, екінші орынды Қазақстан, үшінші орынды Ресей алған болатын. Әрине, бұл жарысқа Қазақстанның 4 спортшы қатысуға құқығы бар. Соған қарамастан біздің команда бәсекелес бола алады деген ойдамын. Және биыл екінші немесе бірінші орыннан көрінеміз деген сенімдемін. Ал келесі жылы ерлер мен әйелдердің арасындағы әлем кубогы Мәскеуде өтеді, яғни Қазақстан эстафетаны Ресейге табыстайды. Барлық қазақстандық спортшыларды күтеміз, бізде дайындықты бастап кеттік. Әлем додасында ел намысын 11 облыстан келген 60-тан аса спортшы қорғайтын болады. Чемпионат ертен Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында өтеді. Ажырқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.